Мемлекет басшысы Екібастұзда болған төтенше жағдай басқа өңірде қайталанбас үшін жұмысты ширату керектігін қадап айтқан болатын. Аманат партиясы Шымкент қалалық филиал жандағы партиялық бақылау комиссиясы жылу беруші үшінші энергоорталықта болды. Жауапты мекеме басшысы бақылаушы тарапқа жылу қазандықтарының жұмысын таныстырды. Бүгінгі таңда екі қазандық жұмыс жасап, бір қазандық резервте тұр. Жылу беретін қазандықтар мен оны басқаратын орталықтың жұмысы қай деңгейде? Әріптес манықтат. Биыл жылу жақсы болады дегенбіз. Сөйтіп балаларды сендім. Өкінішке орай аудиторияда отырған балалар күні бүгінге дейін мен өзім жүретін жолымдаған айтыңызшы, бізде мысалы жылуымыз дұрыс емес. Ал ол балалардың барлығына мен сөз беріп, және сіз айтқан проблемаларды айтып, бірінші тесттің алыста екендігін, басқа екендігін. Но ата-аналар оны түсінгісін деген мен шындығын айтқан кезінде. Соған бір қандай шешім болады. Жылу маусымы басталғалы ел ішінде энергоорталықтың жұмысына сын айтушылар көбейген. Мәселенің мән жайын тікелей көзбе-көз көру үшін бақылау комиссиясы жылу беруші компанияға арнайы барды. Танысу барысында жылуға қатысты қала тұрғындары мен көпшілікті мазалап жүрген өзекті мәселелер қозғалды. Резервный жаңағы отынымыз мазут М100. Ол жаңағы нефтеперегон заводынан келеді. Темір жол бойында құбырмен де келуге мүмкіндігі бар. Бүгін таңда осы биылғы жылы үлкен ремонттар істелінді. Мынау біздегі бар үш қазандықтың барлығы жөндеуден өтті. Екі турбогенераторымыз бар, олар өтті. Трансформатор жаңағы Т3 дейміз, ол өтті. Бойлерлер ремонтта болды. Жаңа сымағайтын оборудование жаңа сатып алу, ауыстыру, осы насосный паркті жаңарту және жөнінде үлкен қаражаттар бөлініп осыларды істеп алдық. Жылуды жеткізуші қуат жылу орталық үштің басшысы Пердебай Сәбейтов қаладағы кейбір үйлер мен мекемелерде жылу жүйесі төмен екенін айтады. Ол мәселені бірлесіп шешу жолдарын ортаға салды. Бүгінгі таңда аталған мекеме қаладағы 1987 көп қабатты тұрғын үй мен 484 бюджеттік мекемеге жылу жеткізіп отыр. Жақсы жағдайларды көрдік. Бүгінгі жылудың сапасы жақсы. Шығысы 85 градус деген қайтыры 50 градус болып отыр. Ол деген бүгінгі таңға жақсы көрсеткіш. Одан біздің сұрағанымыз жағы резервте жағы қазандық бар ма деп. Қазандық бар, оны көрдік резерв деген. Басқа да жағдайларын қарадық дегенде бүгінгі күнге жағдай дұрыс. Комиссия мүшелері Нұрсат Мөлтек ауданында орналасқан жаңа үлгідегі адыцы жылыту орталығының да жұмысымен танысты. Мұнан соң бақылаушы топ қаладағы 5-ші емхана мен нөмірі 65-ші мектеп гимназиясында болып, аталған мекемелердегі жылу жүйелерін бақылап қайтты. Гүлсінат Қалмырзағызы, Еркебұлан Тағайбек, жаңалықтар.